Тәуелсіздікке тарту еттім өлең жыр. Аймақтың бастарнасы өлкі өрендердің арасында осындай бейне байқау жариялайды. Ел егемендігінің 30 жылдығына арналған конкурсқа облыстың барлық бүлдіршіндері қатысалат, ал оның жеңімпаздары тәуелсіздік мерекесі қарсаңында жарияланбақ. Аталмыш жыр додасының мақсаты жас ұрпақтың бойына ұлтжандылық сезімін ұялату. Конкурстың талап шарты бойынша оқушылар тәуелсіздік тақырыбында жазған өлеңдерін видеоға түсіріп, арнамыздың телеграм желісіне жіберулері қажет. Қазылар алқасы сондай-ақ бейненің сапасына, көріністің ерекшелігіне баса мән бермек, яғни балалардың шығармашылық қарым қабілеті, қазіргі жаңа технологияларды меңгеру қабілеті анықталмақ. Байқауға қазірдің өзінде көптеген жұмыстар келіп түскен. Тәуелсіздік құндылығым, шындығым. Мен өзімді еркін елде шындадым. Қазағымды ғалам танып сүйсініп, менде жеті құрлықты тыңдадым. Арнамызға жіберілген жұмыстар Ертіс таңы бағдарламасының барысында күллі көрерменнің назарына ұсынылады. Жоба 10 желтоқсан күні аяқталады. Атап өту керек, сайыс жеңімпаздары бағдарлама барысында тікелей эфирде бағалы сыйлықтармен марапатталады.